Арайлы таң бағдарламасы көтеріңкі көңіл күйде өзінің бағдарламасын одан әрмен жалғастырамыз. Ендеше біз бағдарламамыздың басынан бастап айтып жатырмыз ғой, бала мектеп жасынан бастап бесіктен бел шықпаған баланың әртүрлі үйірмелерге береміз, оны шынықтырамыз, тіпті миына ауыр салмақ салып қоюымыз да әбден мүмкін, қинап жіберуіміз де мүмкін деп жатырмыз. Бірақ дегенмен бұның жақсы жағы да бар екен, өйткені біз оның дәлелі студияға келіп отырған біздің қонағымыз. Жалпы балаға өзіне осындай ауыртпашылық түсе ме, түспей ме, оны баланың аузынан есту керек сияқты, иә? Ендеше студиямызда қонақта балалар музыкалық мектебінің оқытушысы Алматова Венера Абатқызы және оқушы Жанғожа Сағындық. Қайырлы таң. Саламатсыздар. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Бірден біз құттықтап өтсек, жақында ғана Степногорск қаласында өткен Делифе ойындарында біздің Ақтөбенің намысын жарқыратып қорғаған біздің Жанғожаға қошемет соққы болса артық болмас. Менің ойымша көгілдір экран ар жағында отырған ақтөбелік жерлестеріміз біздің Сағындық үшін қуанып отырған шығар. Жалпы осы Делфи ойындарына келсек, қалай болды, іріктеуден қалай өттіңіз, және өздеріңіздің бір ішкі әсерлеріңіз барып келген? Алғашқы бұл сайыс па сіздер үшін? Бұл Жанғожаның алғашқы сайысы емес, оның алдында да облыстық, халықаралық байқауларда жақсы жүлделі орынға ие болып жүр. Осы биыл бірінші Ақтөбе қаласында осы Делфи ойыны іріктеу туры болды. Содан бірінші орынды жеңіп алды іріктеу турынан. Содан біз Ақтөбе қаласына Степногорск деген қалаға жолдама алдық. Сол жақында осы Степногорск қаласында Делфи ойынына барып, бірінші алтын медальға ие болып келдік. Менің ойымша Сағындық, домбыраңды сәл бұрып, алтын медалінді біздің ақтөбеліктерге көрсетіп қойсаң. Мінекей осындай әдемі. Олимпиадаға да бүйтіп қолыңа ұстап көрсетіп десең деп отырмыз біз арасында. Біліп отырайық дейсің. Жалпы Сағындық, өзіңе қандай әсер сыйлады бұл Делфи ойындары? Қобалжыдың ба, әлде өзіңе сенімді болдың ба? Қобалжуда жарыста болады ғой. Делфи ойындарында мықты, бірақ қатты қобалжыған жоқпын, өзіме сенімді болып, бірінші орын жеңіп алдым. Ең бастысы, Жанғожа, сенің жеңіске жетуіңдегі ең басты көзі, ең бастысы сенің ұтатын жерің, тауысың, талантыңнан бөлек. Не болды деп ойлайсың? Кімнің қолдауы болды бұл жерде? Бұл жерде мен ойымша, мен мысалы өлең айтып жатқанда, мен халыққа қарағанда халық мені шапалақтап, қоштап, содан мен ойладым, жерлестер де халыққа қарап мен бағалаған секілді. Жалпы өзіңнің қарсыластарың, мықты-мықты қарсыластар болды ма? Болды әрине. Бірақ мен бірінші болдым дейсің ғой, иә? Тамаша. Жалпы енді бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы балаларға қазіргі кезде біздер көп жүк артып жүрген жоқпыз ба? Венера ханым, өзіңізге сұрақ, ұстаз ретінде бағдарламаның басынан Нұрсұлтан екеуміз сөзге келіп қалып жатырмыз. Жалпы Нұрсұлтан айтады, қазір ойын көрермендерімізде хабарласқан сөйлеп жатыр. Ойынға уақыт жоқ баланы. Миы шаршайды, мықты шаршайды. Ал сіздің ойыңызша, сіз ұстазсыз ғой. Өзіңіздің көзқарасыңызды айтып жіберсеңіз. Менің көзқарасым, мысалы, кейбір ата-аналар көп үйірмелерге беріп балаға жүк артып қояды. Өзінің мектебі бар, мысалы, баланың. Көптеген сонда үйірмелерге бала өзі қиналып қалады. Менің ойымша, тек өзіне ұнайтын үйірмелерге беру керек сияқты. Ата-анаға ма, балаға ма? Баланы, баласын. Жан жақты көп, мысалы, ағылшынға беріп атады, спортқа беріп атады. Қазір мен біз, мысалы, оқушыларды оқытып атамыз ол. Ағылшынға бару керек еді, қазір бассейнге бару керек еді, деп баланың мен ашып кетеді. Сіз өзіңіздің қандай үйірмеге бердіңіз? Мысалы, мен өзімнің үлкен қызымды виолончель деген аспапқа бердім. Өте тамаша. Сол бір виолончель аспапта қазір жақсы
үлкен жоғары дәрежеде оқып жатыр. Сол жеткілікті деп ойлаймын әзірге. Венера ханым, жалпы баланы бір аспапқа кішкентай кезінен баулса, өсе келе ол өзге аспаптарда ойнауға оның ынтасы жалпы қабілеті бола ма? Қабілеті болады. Әрине, ол баланың өзіне байланысты. Мен қадап қоймаймын. Осы аспапта ойнайсың, осы аспапты ары қарай жалғастырасың деп мен балаға қадап айтпаймын. Өзі ары қарай қандай мамандық таңдайды, өзінің несіне беремін. Жалпы, ендеше сұрағымыз Сағындыққа болсын. Өз аузынан естей. Жалпы, Сағындық, бір күндік күн тәртібіңді айтып берші. Мысалы, таңертең ұйқыдан тұрасың, содан кейін не істейсің? Сенің күн тәртібіңді білейік. Қаншалықты домбыра үйірмесіне баратын болғандықтан, жалпы таңертең тұрамын, сосын домбыраға дайындалып, домбыраға барып, одан шыққасын үйге келіп, сабағымды оқимын да, со түс болады, со түстен кейін. Түстенесің міндетті түрде? Түстенем, сосын сабаққа барамын, сосын сабақ оқып кеш батады. Таңның атысы, кештің батысы сабақ десеш. Бұл өзі қайдан келген талант бұл? Үйде атадан келген ба, жоқ әлде нағашыларыңнан әншілері бар ма? Жалпы мен мамам, мен нағашыларым былай бәрі әнге жақын. Бәрі әні былай дауыстары бар. Сен өзің бір әнді айтып бастаған кезде қосылып кете ма әйтеуір? Иә, қосылады ғой. Біледі ғой. Ендеше Сағындықтан бір өтініш айтып қонаққа де сұрасақ, иә? Енді барып үлкен жүлделі болып келдің. Таныстыра кетсең қандай ән екенін? Жыр еткер ме екен? Халық әні Бозбала. Бозбала, ал? Жалпы таңертеңгісінің әншілердің айтуынша адамның әншінің дауысы ұйықтайды екен таңертең. Жаңағы шығуына кедергілер болады екен. Жалпы дауыс күтесің ба өзің бір? Осындай бір дәрілер ішіп, жаңағы бір шарластырып ішіп жатады, бірде жұмыртқа жұтып жатады. Ондайлар жасайсың ба дауысқа? Олай мұқшасы мен, бірақ шай ішім. Шай қазақтың моторы десеш. Жалпы Сағындық, мысалы әрбір адам бала кішкентай кезінде біреуге еліктейді, иә? Мысалы, осы адам сияқты болсам екен, осындай адам сияқты атақты болсам екен деп. Сен мысалы, өзіңнің жақсы көретін жыршы термешілерің кім? Осы адамға еліктейм, осының айтқан адам ұнайды деп. Мен Ғарифолла атамыздың бұлай несін әлі тыңдаған жоқ, бірақ менде әндері бар, соның әндері ұнайды, соған істегім келеді. Ұқсағым келеді. Эстрададағы танымал әншілерден кімді үлгі тұтасың? Эстрададан білмеймін, бірақ
Жалпы өзіңнің эстрадаға көзқарасың қалай? Эстрадада айтып көргің келе ме? Әлде тек қана осы ұлттық нақышта орындайсың ба? Жоқ. Тек қана дәстүрлі әнмен емес. Эстрада мен де орындаймын ғой. Осы Алматы қаласында. Атадан мұра деген жарыста мен эстрада мен барып келдім. Жалпы болашақта сені эстрада жанрында да көріп қалуымыз ғажап емес, иә? Ендеше сағындыққа сәттілік тілейміз. Венера ханым, сізге де осындай жарқын, алғыр оқушыларыңыз көп болсын. Жалпы осындай оқушыларымыз көп болса, алтын медаль көбейет деген үміттеміз. Алтын медальдарыңыз көп болсын, жеңімпазыңыз көп болсын. Жалпы ең бастысы үстіңдегі ойы бар қазақ халықтық киімдеріңді және де домбыраңды тастамасаң, біздің үлкен өтінішіміз болсын осы. Қымбатты көрермендер, біз қонақтарымызбен қоштасамыз. Сізге жақсы көтеріңкі көңіл күй тілейміз және сәл бірер минуттан кейін қайта осында жүздесетінімізді айта кетейік. Жарнама жаңалықтар топтамасы, сондықтан бізден ажырамаңыздар.